Қараңыздар достар, менің картама моментально 10 000 теңге түсті. Қазіргі уақытты қарайтын болсақ, 03-тен 38 минут кеткен екен. Сәлем достар, осы видеоның алдында Anycash жайлы көрсеткен болатынмын. Көбісі осы кошелек жайлы сұрап жатыр, сондықтан бүгін толық обзор және артықшылықтарын айта кетемін. Ақша табумен байланысты болмаса да өте пайдалы ақпарат аласыздар. Өйткені осындай ыңғайлы кошелек арқылы әртүрлі сайттардан тапқан ақшаларыңызды қолма-қол картаға шығарып алуға болады. Қазір қалай жұмыс жасауға болатынын көрсетемін. Біріншіден, қауіпсіз крипто кошелектердің бірі тексерілген. Осы сервис арқылы биткоин, эфир, USDT, лайткоин және трон деген монеталармен қолдана аласыздар. Егер де телеграммен күнделікті қолдансаңыздар, достар арасында басқа бір услуга немесе товар алған кезде осы Anycash арқылы перевод жасауға болады, ешқандай комиссиясыз. Бұл жерде безопасность, ақшаны дұрыс сақтау, гарантия, жаңа айтып кеткендей бірінші орында, оны ұмытпаймыз. Сонымен қатар осы жерде жеке калькулятор бар, егер де обмен жасағанда немесе ақшаны шығарғанда қандай расчет болатынын білесіздер. Қазіргі кезде Anycash кошелегімен 1 332 000 адам қолдануда, сондықтан да сіздерге ссылкасы видеоның астында қалдырамын. Мына жерде создать кошелек дегенді басамыз, немесе ең басында да осындай кнопка бар, соған басасыздар. Енді Anycash ботына кіргеннен кейін ең бірінші біз астында поделиться номером дегенді басамыз. Ары қарай бізде оң жағында инфо деген бар, соны көрулеріңізге болады. Бұл жерде сіздер өздеріңіздің сұрақтарыңызды поддержкаға жазуға болады, ары қарай әртүрлі жаңалықтарды біле аласыздар. Сонымен қатар бізде ең главный ол кошелек. Осы жерде толықтай қарайтын болсақ, бізде пополнить бар, отправить, одан кейін отправить пользователю Anycash деген бар, яғни басқа да адамдар осы ботпен қолданған жағдайда сіздер ешқандай комиссиясыз ақша жібере аласыздар. Сонымен қатар адрес автоконвертации бар, астында бізде лимиты и верификация бар, оның барлығын өздеріңіз көріп шыққандарыңыз дұрыс. Мына жерде көрсетілген вывод криптовалюты күніне $200 ақша шығаруға болады екен, одан кейін фиаттың өзінен $50 шығара алады екенбіз. Егер де сіздер верификация өткен жағдайда одан да көбірек ақша шығара аласыздар. Қайтадан кошелек дегенге басамыз. Бізге мысалы басқа сайттардан тапқан ақшаны осы жерге шығарып алу үшін біз пополнить дегенді басамыз. Одан кейін осы жерде валютаны таңдауға болады. USD бар, KZT бар, өзіміздің теңге. Сонымен қатар егер де сіздерге ақшаны стейблкоин USDT мен жіберсе немесе биткоин мен жіберген жағдайда лайткоин бар, соны өздеріңіз таңдай аласыздар. Мысалы USDT-ны таңдайтын болсақ, бізде ERC20 бар, одан кейін TRC, яғни трон. Осыны таңдаймыз мысалы. Одан кейін бұл біздің кошелектің номері. Осы номерді басқа адамға жібереміз, немесе сайтта осы номерді жазамыз, одан кейін сол кезде біздің ақшамыз осы кошелекқа түсетін болады. Қазір мысалы ретінде сіздерге көрсететін боламын. Осы кошелекті скопировать бастым. Енді басқа сайттан ақшаны шығарып алу үшін мына жерде біз USDT Tether дегенді таңдадық. Мына жерге өзіміздің жаңағы номерді жаздым, одан кейін $12 шығарып алу үшін біз повторить басамыз. Болды, вывод успешно выполнен деп шықты. Қайтадан кошелекқа оралатын болсақ, қазір менде USDT-да $10 бар екен. Жаңағы ақшаны күтетін боламыз. Көріп тұрғандарыңыздай $12 USDT бізге 1 минуттың ішінде кошелегімізға түсті. Енді балансты қарайтын болсақ, бізде $22 бар екен. Сол сияқты достар, біз ақшаны басқа біреуге жібере аламыз. Ол үшін отправить басамыз. Одан кейін мына жерде валютаны таңдаймыз. KZT, USD, жаңа айтып кеткендей бізде биткоинмен жіберуге болады, эфириум, лайткоин және тағы басқасы. Мысалы USDT, одан кейін TRC20 таңдаймыз. Осы жерде қайтадан USDT 22 біздің жаңағы долларымыз бар. Одан кейін осы жерге введите сумму, которую хотите мысалы получить немесе отправить деген бар. Соны жазасыздар. Одан кейін басқа біреудің кошелегін жазасыздар, одан кейін отправить басамыз, болды. Енді ары қарай жалғастыратын болсақ, өзіміздің тапқан ақшаны теңгеге ауыстыратын боламыз. Бұл жерде менде мысалы USDT тұр, сіздерде эфириум болуы мүмкін немесе биткоин. Сондықтан да обмен дегенді басамыз. Одан кейін бұл жерде бізге сату керек қой, сондықтан да продать басамын. Одан кейін USDT таңдаймыз. Бұл жерде көріп тұрғандарыңызда USDT, KZT, осын таңдайсыздар ары қарай. Введите сумму, которую вы хотите продать деп жазылып тұр. 22 деп жазамын. Астында бізге көрсетілген қандай сумма алатынымыз 10 теңге. Совершить обмен басамын. Болды, направление кетті. Біздің ақшамыз 10 теңге. Қайтадан кошелекқа оралатын болсақ, қазір баланста 10 теңге. Оның алдында менде копейка болған. Ары қарай осы ақшаны шығарып көрсетемін. Отправить басамын. KZT, одан кейін KZT
434 теңге деп жазылып тұр. Мына жерде бізде доступный лимит 23 мың теңге, минимальный 500 теңге. Введите сумму, которую хотите получить деп жазылып тұр. 10 мың теңге деп жаздым. Бізде комиссия 90 теңге ғана болады екен. Введите номер вашей карты. Қазір көріп тұрғандарыңыздай түнгі 3-тен 37 минут кеткен екен. Отправить бастым. Қайтадан отправить. Болды, статус бізде новый деп шықты. Қазір в процессе. Қараңыздар достар, менің картама моментально 10 мың теңге түсті. Қазіргі уақытты қарайтын болсақ 03-тен 38 минут кеткен екен. Жалпы осылай достар, сіздердің сұрауларыңызбен толық обзор жасадым. Сондықтан да ссылкасы видеоның астында қалдырамын. Міндетті түрде қолданып көріңіздер.